Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, тікелей эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Ернұр Медет, сурда отырмада Айгүл Жұмашқызы. Талдықорған қаласының әкімі Ернат Бәзіл бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерін кәсіби мерекемен құттықтады. Шаһар басшысы қажырлы еңбек етіп жүрген қаламгерлерді және бақ саласында өзіндік ізі бар журналистерге құрмет грамотасын және алғыс хат табыс етті. Салтанатты шарада жалпы 50-ге жуық сала маманы марапатталды. Қатарында блогер, редактор, таспагер, бейнеинженер, режиссер, студия қызметкері, техник пен жүргізушілер де бар. Ал шара соңында Талдықорған әуендері ансамблінің өнерпаздары ән шырқап, жанды дауыста концерттік бағдарламасын ұсынды. Міне қала әкімінің марапатына келіп тұрмыз. Бүгін жалпы журналистерді және де барша бақ өкілдерін марапатына келіп отырмыз. Өте қуаныштымын. Жетісу телеарнасында жалпы істегеніме 9 жыл болды. Арнайы бейне инженер мамандығым. Бүгінгі еңбегіміз еленіп, осындай марапат ұсынып атқан қала әкімдігіне алғысым шексіз. Барша журналистерді жалпы бақ өкілдерін мерекелермен тағы да құттықтаймыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Талдықорғанда тұрғын үйлердің қасбеттерін қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Қазынадан қарастырылған қаржының арқасында баспаналардың келбеті жаңарып, қаланың өңі кіріп келеді. Жоспарлы істің сапасын әріптестеріміз көріп қайтты. Талдықорған қаласы бойынша 800-ден астам көпқабатты тұрғын үй бар. Өткен жылы әкімдік тарапынан 10 үйдің қасбеттерін қалыпқа келтіру бекітілген. Бүгінде 5 үйінің құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Жыл соңына дейін тағы 5 үйге ағымдағы жөндеу жүргізіледі. Бұл жұмыстарға бюджеттен 50 мың теңге бөлінген. Микрорайоне Көктем, Болашақ и по проспекту Қадырғали Жалайыры. Бүгінгі таңда Болашақ, Көктем, Қадырғали Жалайыр даңғылында орналасқан үйлердің қасбеттерін жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Негізінде тұрғын үй заңнамасына сәйкес үйлерді күтіп ұстауына тұрғындардың өздері міндетті. Бұл 35-ші бапта көрсетілген. Соған қарамастан қала әкімшілігі бұл жауапкершілікті мойнына алып жөндеу жұмыстарын жасатып жатыр. Бүгінде қала көркіне көрік беріп тұрған 7 мұрал бар. Суретпен әрленген қабырғаларда белгілі тұлғалар бейнеленген. Сонымен қатар Жетісудың көрікті жерлерінде тамашалауға болады. Мәселен, әйгілі Бұрханбұлақ сарқырамасының бейнесін облыстық туризм басқармасы мен кәсіпкерлер палатасының тапсырысымен салыныпты. Бүгінде кескіндер қаланың сәулетіне сән беріп тұр. Бізде 7 көпқабатты тұрғын үйлерде қасбеттері мұрал салу жұмыстары жүргізген болатын. Бұл жерде өздеріңізге белгілі тұлғаларға, сонымен қатар мына туризмдік даму бойынша бізде мына Бұрханбұлақтың суреті соңғы салынып отыр. Осындай жұмыстар жалғасын табатын болады. Көптеген бұл қаламыздың біріншіден әсемдігі үшін, екіншіден тұлғаларды жасөспірімді біліп жүру және туризмдік сала бойынша жұмыстар атқарылуы. Жауаптылардың сөзінше, алдағы уақытта мұрал залы үрдісі жалғасын табады. Әзірге нақты жоспар жоқ. Әйтсе де үйлерді безендіріп, қаланың көркін ашуға әкімшілікте қарсы емес. Әдетте баспана қабырғаларына сурет салуға көбіне мемлекеттік басқармалардан тапсырыс түседі. Алдағы уақытта сұраныс болса, қолдауға дайын екендерін жеткізді. Нұржан Қасамұлатов, Жаслан Шынгенже, Жетісу арнасы. Азаптау жағдайларын тиімді тергеу, Талдықорғанда қатыгез циклды бұзу, Қазақстанда азаптауға қарсы күреске көп қырлы көзқарас жобасы аясында дөңгелек үстел өтті. Жоба еліміздегі азаптау тәжірибесін жоюға және адам құқықтарын қорғауға бағытталған игі бастама Еуропалық одақтың қолдауымен жүзеге асырылуда. Шараға мемлекеттік органдардың өкілдері, құқық қорғаушылар, заңгерлер мен сарапшылар қатысты. Аясында қатысушылар алдағы уақытта азаптауға қарсы күресті күшейту бойынша сарапшылармен бірлескен ұсыныстар әзірлеуді қолға алмақ. Талдықорғандық қорғау орталығы, сонымен қатар Қазақстан президенті жанындағы адам құқықтары жөніндегі комиссия, Еуропалық одақтың Қазақстандағы өкілдігі өте маңызды мәселені көтеріп отыр. Бұл адам құқықтарын қорғауға және сақтауға байланысты. Бұл мынау Қазақстандағы азаптаудың алдын алу және онымен күрес жолдарын жетілдіру. Осы азаптауға байланысты қылмыстардың санын мейлінше қысқартуға байланысты. Бұл азаптау қинау әдістері адам құқықтарын бұзудың ең жаман, ең осал түрлерінің қатарына жатады. Мұнда қылмыстық жауапкершілік Қылмыстық кодексінің 146-шы бабында көзделген.
Елімізде жас мамандарға арналған жас кеңес сыйлығы конкурсына өтініш қабылдау жалғасуда. Сыйлық қазақстандық қоғам үшін маңызды экономикалық салаларда жұмыс істейтін, күнделікті еңбегі көптеген отандастар үшін жиі көзге түспейтін жас қазақстандықтарды көтермелеу мақсатында беріледі. Оның егер атану үшін 35 жасқа дейінгі азаматтар кем дегенде 300 сөзден құралған мотивациялық эссе жазып, jaskenges.kz сайтына жүктеуі қажет. Сайыста жеті аталым бойынша үздік жас мамандар марапатталады. Жалпы 14 жеңімпазға жанқиярлық, алтын жүрек, өнеркәсіп, болашақ туралы қамқорлық, адамгершілік, көмек қолы, біздің үй атты номинациялар бойынша ақшалай сыйақы берілмек. Әрбір қатысушы 1 миллион теңге ұтып алу мүмкіндігіне ие болады. Жастар саласында әр түрлі мекемелерде қызмет атқарып жүрген біздің өзіміздің жас достарымыз бар. Олар себебі күнделікті өмірде белгілі бір премиялар немесе конкурстарға қатысу мүмкіндігі болмайды, немесе өздерін саласына байланысты ондай конкурстар болмауы да мүмкін. Сол себептен өнеркәсіп болсын, немесе медицина саласы, немесе орта кәсіптік білім беру ұйымдарында болсын, сол сияқты әртүрлі салаларда күнделікті өздерін еңбектері көзге көрмейді, бірақ та үлкен жұмыстар атқарып жүрген жастарды қолдауға арналған премия болып отыр. Жетісу облысының әкімдігі ретінде өңірдің жастарын белсенді қатысуға шақырамыз. Себебі бұл жастарымызға үлкен мүмкіндік. Республикалық деңгейде басқа да жастармен өздерінің күшін, бақтарын сынап көріп, өздерін дәлелдеуге жақсы бір мүмкіндік болып отыр. Жетісу облысында мал сырғалау науқаны жүріп жатыр. Ветеринар дәрігерлердің жұмысы қызып тұр. Ақсу ауданына қарасты ауылдық округтерде мал басын бірдейлендіруге сала мамандары білек сыбана кіріскен. Мал мен жанның саулығын әріптесіміз Нұржан Қасаболатов біліп қайтты. Мал баққанға бітеді. Қапалы ауылының тумасы Бақыт Нұрдәулет жастайынан ата кәсіпті жалғап келеді. Қысын қыстауда, жазын жайлауда өткізеді. Бүгінде отар-отар қойымен зеңгі баба түлігін өсіріп отыр. Жолдасы Арайлым екеуі 5 баланы тәрбиелеп, мал бағудың бейнетімен зейнетін бірге көруде. Жылда отбасымен жайлауға көшіп келеді. Биыл тауда шөп жақсы көтеріпті, мал азығы жеткілікті деп қуанып отыр. Шаруалар жайлауға келіп жайғасқаннан кейін төрт түліктің ем-домына жауапты ветеринар мамандары келеді. Бил аурай жақсы, жауын жақсы жауды, шөп жақсы, жайлауымыз міне. Шөп деген жақсы айбат әдем өсті, бил жақсы болып тұр. Жылда біздің мына мал дәрігерлеріміз өздері көктемде келіп, бәрін дәрілеп уақытында. Солардың арқасында да мына малымыз аман есен өсіп кішкене. Ауру анамынаудан жақсы, қыстан да жақсы шығып атыр міне соның мал дәрігерлерінің арқаларында. Ветеринар дәрігерлердің басты мақсаты аса қауіпті мал аурулардың алдын алу. Қапал ауылдық округінде жылдық жоспар бойынша 10 мыңға жоқ ірі қара мен 48 мың ұсақ малға 2500 жылқы жануарына екпе салу мен сырғалау жұмыстары жоспарланған. Жыл басынан бері мамандар 50% қамтыпты. Тек 3 бас ірі қарадан бүрсілес анықталыпты. 6 айлық жоспарға сәйкес жұмысымызды аяқтадық. Бүрсілез ауру бойынша Қапал ауылдық округі бойынша жыл басынан 3 бас мүйізді ұрғары анықталған. Оны дер кезінде жаңағы санитариялық жой орнына жөнелтілді, оқшауландырып 3 бас мүйізді ұрғары бір шаруашылықтан шыққан. Үшеуін қайта неге жөнелтіліп, қайта өңдеу орнына құжаттары бәрі толығымен өткізіліп, заң жүзінде өткізіп еттік. Өкімет тарапынан төленетін конфискациялар төленіп жатыр. Арасан ауылдық округінде де мамандар бірінші жарты жылдыққа белгіленген жоспарларын толығымен атқарған. Аймақта 9 мал дәрігер бар. Биылға дейін олар ескі ғимаратта жұмыс істеп келген. Қазір жаңа модульді мал дәрігерлік пунктіне ауысыпты. Сонымен қатар округ тұрғындары биылдан бастап төрттілік мобильді қосымшасын қолдануға мүмкіндік алыпты. Жауаптылардың айтуынша бұл үрдіс қағаз басылықтан босатыпты. Жалпы мобильді қосымша бұл жерде ең бастысы мал иесіне тиімді бағдарламаның бірі. Бұл жерде яғни мал иесі электронды түрде жаңағы өтініш тастай алады. Яғни бұл жерде өзінің жеке басының мәліметін өзгерту қате енгізген жағдайда жаңағы ұялы телефонға Play Market арқылы төрт түлік мобильді қосымшасы бар, соны жүктеу арқылы жаңағы әр шаруаға жалғы иелері немесе жеке тұрғындар өздерінің жеке сәйкестендіру номерін тіркеу арқылы осы бағдарламаға тіркеле алады.
Жалпы облыс аумағында 3 миллионға жуық мал басы бар. Сондай-ақ 16 түрлі жұқпалы ауруларға қарсы 8 миллионнан аса екпе алыныпты. Бүгінде 4 түліктің 50% бірдейленіп, дерек қорына тіркелген. Нұржан Қасабалат, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы. Дені саудың жаны сау. Қарабұлақ ауылдық округіне қарасты Матай Байысов ауылында балаларға арналған спорт алаңы ашылды. Ауылдық жерде спортты дамыту мақсатында балалар ойнайтын алаң, жасанды жабынмен төселген футбол алаңы, көште тренажерлармен жабдықталған. Жаңа спорт алаңының құрылысына әкімшіліктен демеушілік көрсетіліп отыр. Ескелді ауданының әкімі Елдос Ахметов шараны салтанатты түрде ашып, ауыл тұрғындарына жылы лебізін білдірді. Сондай-ақ салтанатты шарада жергілікті спортшылар арасында гір көтеру, арқан тартыс, шағын футболмен күрестен сайыстар өтіп, жеңімпаздар марапатталды. Енді жазғы демалыста балалар жаңа кешенде уақыт тиімді өткізе алады. Біздің ауылымызда спорт алаңы ашылып атыр. Бұл деген балаларға өте керемет нәрсе. Бұған талай жылдар енді армандағанбыз. Бүгін арманымызға жетіп отырмыз. Ауылымыз түгел келіп, балаларымыз да өте қуанып қалды. Балаларымыз осы балалар бақытты деп ойлаймын. Ел жаңалықтарына ойыссақ, Балқашқа жыл сайын 90 мыңнан астам турист келеді. Демалушыларды титықтататыны жолдың қашықтығы, осыған байланысты әуе қатынасын жақсартуға күш салынып отыр. Биыл қаланың әуе жайына күрделі жөндеу жұмыстары мамыр айында басталған, жыл соңына дейін негізгі ғимараты, қосымша нысандар, ұшу алаңы күрделі жөндеуден өтеді. Таразда түрмеден шартты түрде босаған әйелдер жұмыспен қамтылды. Олар су басқан аймаққа көмектесіп жатыр. Төсек жабдықтары мен арнайы киімдерді тігіп сонда жібермек. Жоба аймақ прокурорлары мен қылмыстық атқару департаменті мамандарының бастамасымен қолға алынды. Облыс бойынша пробация қызметінің тізімінде 1600-ге жуық азамат есепте тұрса, оның 1400-ге жуығы жұмыспен қамтылған. Жауаптылардың сөзінше, жеке кәсіп бастаймын дегендерге мемлекеттен қолдау бар. Текелде көп пәтерлі үйлердің құрылыс қарқыны 3 есе артқан. Мәселен, былтыр баспана кезегінде тұрғандардың 40% баспаналы болса, биыл 140 отбасы қоныс тойын тойламақ. Қазір қалада 3 көп қабатты және 32 пәтерлі үйлер салынып жатыр. Текелінің орталығындағы 60 пәтерлі үй несе арқылы берілетін бағдарлама аясында бой көтеруде. Бүгінде мұнда құрылыс жұмысының 70% аяқталған. Жаз соңында толық дайын болады. Ал Қора көшесіндегі жалдамалы үй қазірдің өзінде қоныстанушыларды қабылдауға әзір. Жалпылай алғанда жыл соңына дейін Текелінің 140 тұрғыны қоныс тойын тойламақ. Көлік министрлігі Елорда әуежайындағы рейстердің кешігу себебін хабарлады. Шанхай ұйымының саммитіне дайындық шеңберінде қорғаныс министрлігі жаттығу жұмыстарын жүргізеді. Ауқымды шара шілденің 3-ші мен 4-іне жоспарланған. Жолаушылардың рейстерін ұшу уақытын алдын ала нақтылап алу ұсынылады. Әуе кеңістігінің уақытша жабылуына орай кідірістер өзге қалаларда да болуы мүмкін. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Мөлдір Ерікқызы, Айжан Болатова, Жетісу телеарнасы. Түркияда алапат өрт салдарынан тұрғындарға қараша айына дейін ормандарға кіруге тыйым салынды. Ал Қырғызстанда соңғы күндері толассыз жауын-шашын болуына орай жойқын сел тасқыны тұрғындарға кесірін тигізуде. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Түркияның Измир провинциясында 16 жерден өрт шықты. Жалын салдарынан елді мекен тұрғындары эвакуацияланды. Зардап шеккендер жоқ. Өрт шыққан орындардың 11-і сөндіріліп, қалғанымен күрес жалғасуда. Жергілікті дерек көздердің айтуынша, жалынның пайда болуына тұрғындардың сөндірмей тастаған темекі тұтқылдары себеп дейді. Оқиғаға қатысты бір күдікті қамауда. Биыл Түркияда аптап ыстық салдарынан орман өрті 5 есеге көбейген. Сондықтан елдің 39 провинциясында тұрғындарға қараша айына дейін ормандарға кіруге тыйым салынды. Көршілес Қырғызстанда 28 маусым күні басталған нөсер салдары әлі де жалғасуда. Су көшкіні осы облыстың Нуакат ауданында жүріп өткен. Зардап шеккендердің арасында туристер мен тұрғындар бар. Табиғи апат орнында Қырғыз төтенше жағдай қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Селдің салдарынан жоғалған азаматтарды іздестіруге 373 адам жұмылдырылған. Қаза тапқандардың қатарында біздің 2 отандасымыз да бар. Тағы 2 Қазақстан азаматтарын іздеу жұмыстары жалғасуда. Францияда парламенттік сайлаудың бірінші кезеңі басталды. Елде дауыс беруге құқылы 49 миллион адам бар. Олар төменгі палатаның 577 мүшесін таңдайды. Соңғы жүргізілген сауалнамаға сәйкес фаворит әсіресе оңшыл ұлттық бірлестік партиясы саналады. Аталмыш партияны сайлаушылардың 36% қолдап отыр. Егер аталған сайлауда ұлттық бірлестік партиясы көпшілік дауысты иемденсе, екінші дүниежүзілік соғыстан кейін алғаш рет елді әсіре солшылдар тізгіндейді. Айта кетсек, сайлаудың екінші туры 7 шілде күні болмақ. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Мөлдір Ерікқызы, Жетісу телеарнасы.
Аяул әже ардақты ата, Жетсу облыстық ардагерлер кеңесі Көксу аудандық ардагерлер ұйымымен бірге форум ұйымдастырды. Аясында ұлттық дәстүрімізге, қол өнерімізге арналған көрме қойылды. Шараға облыстың 8 ауданы 2 қаласынан ардагерлер ұйымының төрағалары мен әжелері қатысқан. Жиында ұйымдардың қоғамдық жұмыстарына белсенді қатысып жүрген 20-ға жуық ата мен әжелер марапатталды. Шара соңында әнжір шашылып, күмбірлеген күй төгілді. Жетсу жұртшылығына танымал өнерпаздар ән айтып, көрермен ықыласына бөленді. Жалпы шара мақсат ұлтымыздың ұлы қасиеттерін бойына сіңірген асыл әжелердің, ардақты аталардың тәжірибесі мен тәлімін ақыл кеңесін жас буынға дәріптеу. Облыстық мәслихаттың алғыс хатыменен, содан кейін облыстық аманат партиясының алғыс хаттарыменен осыған дейін осы ардагерлер ұйымының құрамында болып қалған әжелеріміз бен аталарымызды марапатталды. Соғыстар марапатта. Соғыстардың атынан біз өзіміз марапаттайық. Өте жақсы бір бастама. Көпшілік қолдайтындай, құптайтындай. Көрмесін көріп, көрмесінде осы ауданның жетістіктері кезіндегі осы ауданның экономикасын көтеруге үлес қосқан үлкен азаматтардың фотогалереясын көрдік. Бекен Римов атындағы Талдықорған драма театры 48-ші маусымын абыроймен аяқтады. Көрерменмен уақытша қоштасар алдында жаңа премьера ұсынды. Жазушы Қанат Тілеуханның медаль шығармасы желісінде сахналанған қойылым көпшіліктің көңілінен шықты. Режиссері Фархат Молдағали ең басты ерекшелігі саундрама жанрындағы спектакльге тек театр актерлары ғана емес, Жетісудың басқа да ұжымдары атсалысқан. Атақ беріп адамды қорлауға да болады, қойылымға келгендердің медаль, орден алуға деген көзқарасы өзгергені анық. Автордың жеткізгісі келгенінде осы, лайықтысы да лайықсызы да кеудесін салпыншаққа толтырған қоғамның шынайы бейнесін көрсеткісі келді. Қанат Тілеухан бұл шығарманы осыдан 4-5 жыл бұрын жазыпты. Пьеса шынайы оқиғаға негізделген. Мен репетиция кезінде сөйлескен кезде актерлар көбінесе сұрайды, бұл сіздің өміріңізден алынған ба? Сіз осы шығармадағы басты кейіпкерді осында әрекеттерге бардыңыз ба деп. Сондықтан бұл өмір шындығы да бар, көркемдік шындығы да бар, дүние және бүгінгі біздің қоғамдағы болып жатқан дүниелерге автордың өзінің бір толғанысы, әсері, жауабы деп айтуға болатын шығар. Туындыны түрлендірген, тың дем берген жазушының жеткізгісі келген ойын одан бетер тереңдеткен танымал режиссер Фархат Молдағали. Орденге таласып, медальға деген махаббаты шексіз қауымның сырт көзге қалай жеркенішті болатынын күлдіре отырып көрсетті. Сарказмға толы саундрамаға шығармашылық ұжым бір айдан аса уақыт дайындалған. Қойылым мен кітапта айырмашылық болады, ол сөзсіз болады. Кітаптағы дүние бір басқа, спектакль бір басқа болады. Сондықтан өте қуаныштымын. Біз көптеген дүниелер қарастырдық, анализ жасадық, аштық. Осы медаль тақырыбына байланысты медальға қатысы бар дүниенің барын қамтуға тырыстық. Саундрама жанрындағы қойылым Биапа театрында алғаш рет сахналанды. Ерекшелігі сол басымдылық музыкаға үнмен дыбысқа негізделет. Облыстық Дәнеш Рақышев атындағы филармония әртістері мен Қанабек Байсейітов саз колледжінің студенттері спектакльді жанда үнмен көркемдей түсті. Құнсызданған марапат, уақытында бағаланбаған еңбек, тұлғалар өмірінің шынайы бейнесі. Талай жылдан бері өзектілігі жоғалмаған тақырыптар, премьераға Астанадан, Алматыдан және басқа да өңірлерден арнайы қонақтар келген оң бағасын берді. Тақырыптың өзі медаль, осы қазір қоғамдағы ең бір ауыр дерт, осы мақтан құмарлық деген өзін-өзі бір қызықтап кету, өзін-өзі бір артық бағалап кету және бір даңғазалық осындай бір мінездердің бәрін әшкерлеген сондай бір тамаша дүние болған. Бұны аймақтық театрларда емес, мұны Астанада көрсету керек, Алматыда көрсету керек деп ойлаймын. Әр қазаққа ой салатын, қазіргі біздің бір жағынан трагедия десе болады, бұндай нәрселерде көп дүниелер айтылады. Бұл жерде өте астарлы, күлдіріп отырып, жылатып, жылатып отырып, күлдіретін дүниелер көп.
Талдықорған драма театрының биылғы қарқыны жақсы, осы маусымды 5-ші премьерамен қорытындылап отыр. Жаңашылдықтан қорықпайды, ел назарына тың туындылар мен жаңа жанрларды ұсынуда. Соның арқасында көрермен қатары да артып келеді. Жыл басынан бергі жоспарымыз ойдағыдай өтті. 5 қойылым деген болатынбыз, 5-ші қойылыммен маусым жабамыз. Жаңа маусымда, 49-ші маусымда біздің Бикен Фест 2 фестиваліміздің жоспары тұр. Және де тағы да басқа Қазақстан республикалық фестивальдерге жаңа шақырту алған болатынбыз. Сол фестивальдерге дайындығымыз бар. Және де жоспар бойынша 2-3 қойылымды тағы да үлгереміз деген жоспарымыз бар. Ернұр Медет, Бағдаулет Бағдатұлы, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғанда алғаш рет толағай алыптар сайысының турнирі өтті. Қазақтың этно ойындарын дәріптеу мақсатында өткізілген шараға өңірімізден 15 спортшы бақ сынасты. Білекті батырлар сайыстың 5 ерекше түрі бойынша жарысқа түсті. Олар 1,5 метр ұзындықтағы темірді мойынға салып майыстыру, сондай-ақ салмағы 140 келілік тасты межелі қашықтыққа дейін апару. 100 келден асатын ауыр бүрінені желкеге салып отырып тұру, жарты тонналық арбаны сүйреу және 10 келілік найзаны қашықтыққа лақтыру бойынша сынға түсті. Жеңімпаздар 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына іріктелініп, ақшалай сыйақыға ие болды. Қаламызда алғашқы рет толағай алыптар сайысы өтуде. Бұл жарыстың негізгі мақсаты, өздеріңіз белгілі, 42 айында елімізде ең үлкен 500-дүниежүзілік көшпенділер ойыны өтеді, сол көшпенділер ойына іріктеу болып табылады. Осы облысымыздағы іріктелген мықтылар республикада өнер көрсететін болады. Қазіргі таңда бізде облысымыздан барлық аудандардан мықты спортшыларымыз қатысуда, бақ сынасады. Бұл жақта спорттың 5 түрінен өнер көрсететін болады. Жаңағы атап айтқанда ауыр салмақтар көтереді, бөренемен отырып тұру деген сияқты, арба сүйреу деген сияқты, одан кейін найза лақтыру деген сияқты сондай спорт түрлерін бақ сынасатын болады. Жоғарғы санаттағы төреші, білім және спорт саласының құрметті қызметкері Рашид Пармановтың 70 жасқа толуына орай ардагерлер арасында волейболдан республикалық турнир өтті. Рашид Тұрсынұлының есімі ұстаз ретінде көпшілікке жақсы таныс, ол Жетісу университетінде қызмет ете жүріп, волейбол спортын дамытуға ерекше үлес қосқан маман. Ардагер құрметіне арналған турнирге 4 команда қатысты. Жарыс жоғары деңгейде ұйымдастырылған, тәжірибелі спортшылар өз шеберліктерін ғана емес, өзара бәсекелестік пен қажымас рухтарын көрсетті. Аясында мерейтой иесі ұйымдастырушыларға өз алғысын айтып, алған әсерімен бөлісті. Шара қатысушыларға жақсы естеліктер қалдырып, жас буынның волейболмен айналысуға құлшыныстарын ашты. Айта кетейік, алматылық ардагерлер турнир жеңімпазы атанды. Ал Астана және Талдықорған қалаларының командалары 2-3 орындарды өзара бөліске салды. Спорт саласының қызметкері, судья высшей национальной категории Рашид Пармановтың 70 жылдық толған мерейіне арнап, біз бәріміз жан-жақтан, Алматыдан, Астанадан, Жетісу өңірінен келіп жарысқа қатысып атырмыз. 50-ден асқандар, 60-тан асқандар, мен не 70-ден, 70-ден асқан, 71 демін. Бәріміз ойнап атырмыз, мына жастарға қандай үлгі. Рашид ағамыздың достарының арасында волейболдан турнир өтіп жатыр. Соған байланысты міне алаңда біздің үлкен ағаларымыз өз өнерін паш етіп көрсетіп жатыр. Сол кісіні сыйлағандықтан біз осы алыс жақтан ат терлетіп келдік. Сол кісіні қолдайық, осындай мерейтойында бірге болайық деп. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осы, арна қосулы болсын.